Шымкент жүрек орталығына медицина ғылымдарының докторы Юрий Владимирович келді. Білікті кардиохирург тәжірибе алмасу бойынша мастер-класс ұйымдастырып, шымкенттік дәрігерлермен бір күннің ішінде тіліксіз ашық жүрекке 4 ота жасады. Жыл сайын 1800 стенттеу және 600-ге жуық ашық жүрекке операция жасайтын орталық тағы бір күрделі отаның түрімен толықты. Бүгін Шымкент жүрек орталығында бізде мастер-класс өтіп жатыр. Қазақстанға атақты белгілі Юрий Владимирович кардиохирург келіп, және де Махаббат Сансызбаевна, жалпы осы Орта Азияға деп айтсам болады, өте атақты біздің кардиохирургтарымыз келіп Шымкент қаласында бүгін мастер-класс өткізіп жатыр. Мастер-класс аясында бізде екі науқасқа өте ауыр жағдайда өте күрделі операция жасалды. Операция сәтті аяқталды. Бүгін және тағы бір екі операция болды түстен кейін. Жалпы негізгі мақсатымыз Шымкент қаласы мегаполис атауға алып бері бүкіл мынау салаларды дамытып жатырмыз. Соның ішінде медицина саласында біз жаңа деңгейге жеткізу қажет. Сол үшін қазіргі таңда біздің ең үлкен мақсатымыз осы корпоративный фонд ЮМС-мен бірігіп осы Шымкент жүрегі орталығын жаңа деңгейге жеткізіп, ең басты мақсатымыз қарапайым халық үшін ол біздің науқастарымыз ендігі таңда алысқа бармай бүкіл кардиохирургиялық, кардиологиялық көмектің түрін өзіміздің Шымкентте алуы қажет. Атап айтатын болса, бұрын соңды науқастарымыз Нұр-Сұлтан қаласына, немесе Алматы қаласына, немесе басқа шет елдерге барып жүректеріне өте күрделі операциялар жасайтын еді. Қазіргі таңда осы соңғы 5 айда осы операциялардың бәрін өзімізде жасап жатырмыз, және де оны ары қарай дамытамыз. Бүгінгі мастер-класында негізгі мақсаты осы. Яғни халыққа сапалы медициналық қызметті қол жетімді жерде жасау. Бүгін осы орталықта Шымкентте шапқан протезированный артериальный клапан жасадық. Бұл операция жасағанда возрастный пациенттерді жасаймыз. Бүгінгі пациент, екі науқас, бір науқас 78, екінші науқас 82-ге. Жүрек тоқтатпай шаптан кіріп и клапанды ары бастаймыз. Мұндай операция потребность Қазақстанда где-то 150 операция бір жылда. Тек қана жалпы біздің центрда 80 операция мұндай болады, бірақ Қазақстанда 150 осындай операция жасау керек. Осы орталықта бүгін осындай екі операция жасап жатырмыз. Бір операция жүріп бітті, енді қазір тақырыбын деп жатыр екінші науқасты. Бұндай операция тек қана осындай үлкен орталық, специалист болу керек, оборудование керек, расходный материал керек. Бұл центрда перспективі өте жоғары, любой расходный материал, оборудование ол бар.